жаңалықтар легін жалғастырамыз жұртты жұмысқа орналастырамын деп алдаған алаяқ ұсталды ол алпысқа жуық адамның ақшасын жымқырған екі қолға бір деп іздеп сандалған жұмысшылар алғашында өздерінің жалған келісімшарт жасасқандарын білмеген себебі қылмыс арнайы ұйымдастырылған алданғандардың ішінде өңір тұрғындарынан бөлек қызылорда түркістан ақтөбе облыстарынан келген азаматтар да бар күдікті алдымен талапкер компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арқылы қызмет іздеп келген азаматтарға лайықты кеңсез деген сөйтіп қылмыскер құлсары қаласы орталық ықшам ауданынан уақытша ғимаратты жалға алып өзінің арам ойын жүзеге асырған осылайша бірнеше қызметкерді ешқандай шартсыз жұмысқа алып оларға қолма қол жалақы төлеп отырған айлакер бұл іске қырық жеті және жиырма тоғыз жастағы сыбайластарын да қосқан енді құлыққа барған талапкер компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің атқарушы басшысы алаяқтық әрекеті үшін сот үкімімен үш жыл алты ай мерзімге бас бостандығынан айырылды